Денсаулық сақтау министрі қазіргі уақыт белдеуі қазақстандықтардың денсаулығына кері әсер етпегеніне сенімді. Ақмарал Әлназарованың айтуынша сағат тілінің ауысуына қатысты шешім ғылыми негіздерге сүйене отырып қабылданған. Және өзгеріс күшіне енгеннен кейінде науқастар саны артпаған. Айта кетейік, қазір қолданыстағы сағат белдеуіне қарсы жарияланған петицияға бірер күн бұрын 50 мың адам қол қойған болатын. Осы мәселені көтеріп отырғаны негізгі осы шығыс Қазақстаннан, шын мәнінде деген ол жерде жаңа сағаттың екі жарымда атып кетеді ғой, күннің жаңағы тез көтерілуі, ерте бату деген мәселесіне байланысты. Бірақ енді бұл жерде енді басқа денсаулыққа байланысты мен мәселе көріп тұрған жоқпын.